Тәуелсіздік тұғырым. Дәл осы тақырыппен Ордабасы ауданында Қазақстан Республикасының егемендік күні тойланды. Іс-шараға аудан тұрғындары мен еңбегі сіңген ардагерлеріміз де шақыртылған. Мереке қарсаңында концерттік бағдарламалар қойылып, марапаттау рәсімі орын алды. Әр ауданда белең алып отырған тәуелсіздік қазақ елінің 28 жылдық тарихы. Бабалар аңсап кеткен мұратқа бүгінде біз жетіп отырмыз. Бұндай елеулі мереке еліміздің қай түкпірінде болсын аталып өтілуі міндетті. Осыған орай жастар сарайында Ордабасы аудандық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ комитетінің ұйымдастыруымен егемендік күнімізге қатысты кеш өткен болатын. Онда арнайы шақыртылған жезтаңдай әншілер мен мұң бұралған бишілер де өз өнерлерін көрсетті. Біздің жас мемлекет қазір 28 жыл болды. Яғни осы 28 жыл ішінде біздің ешкімге тәуелді емес, өзіндік ойы бар, өзіндік жігері бар жастарымыз тәрбиеленіп келе жатыр. Біздің тәуелсіз Қазақстанның ертеңгі болашағы мен солар деп сенемін. Тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Осы шараға бірнеше ауыл және ауыл округтерінен мектеп директорлары мен ардагер ұстаздар қонақ болып шақыртылды. Мереке қарсаңында әр сала бойынша өз істерінің мамандары төсбелгілер мен алғыс хаттармен марапатталды. Бүгін Ордабасы ауданының ғылым мектебінде білім қызметкерлерінің кәсіподақ комитетінің ұйымдастыруымен тәуелсіздік мерекемізге орай іс-шара өте керемет дәрежеде, жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Міне осы іс-шарада мерекелік иелерін марапаттады. Еңбегімді ескеріп осылай марапатталып қасымда комитетінің ұйымдастырушыларын білемін. Еліміздің тәуелсіздігі құтты болсын. Еліміз бұдан ары қарай көркейіп дами берсін. Дамыған елдердің қатарына қосыла берсін. Міне біз де өз үлесімізді тәуелсіздікке өз үлесімізді қосып еңбек етіп жетеміз. Мынау Ордабасы ауданы білім ғылым қызметкерлер кәсіподағы бүгін мынау ұстаздардың басын қосып тәуелсіздік мерекесінің 28 жылдық мерейтойын атап өтіп жатыр. Енді тәуелсіздік мерекесі ұлық мереке, өте үлкен іс-шара. Мінекей бұны тәуелсіздік мерекесін атап аламыз. Сан ғасырлар армандаған Қазақстанның кең байтақ жерін білектің күшімен, найзаның күшімен қорғап келген. Мінекей 28 жыл бұрын тәуелсіздігімізді алдық, егеменді ел болдық. Қазір еліміз өркендеп өсіп жатыр, экономикасы дамып жатыр. Елбасымыздың арқасында, президентіміздің арқасында қазір мынау дамыған 30 елдің қатарына енеміз деп үлкен стратегиялық бағдарламаны жасап жатырмыз. Тәуелсіздіктің тар жол тайғақ кешуінен, беттен қағар желінің есуінен тайсалмауға тиіспіз деп елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, қыршынынан қиылған боздақтардың сыйлап кеткен еркіндігін әрдайым қорғай білу бүгінгі ұрпақтың міндеті. Осындай мерекеміз ескерусіз қалмай, жан жақты аталып өтуі мақтануға тұрарлық дүние. Әйгерім Орынбасар, Ағабек Қазанбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.